Тозығы жеткен, сапасы сын көтермейтін қоғамдық көліктер, иін тірескен жолаушы. Бітпейтін тау, былыққа толы қызмет, шектен шығу, қауіпті орта. Бұл тұрғындардың Шымкенттегі қоғамдық көліктердің қызметіне айтар сыни пікірлері. Ал қаратөбеліктерді номер 38-ші бағыттағы қоғамдық көліктің мектепке дейін қатынамауы қатты алаңдатып отыр. 4 шақырым жерде орналасқан білім ұясына жеңіл көлікті жалдап баруға кез келгеннің қалтасы көтермейді. Арнамызға хабарласып, арызын айтқан тұрғындардың жанайқай туралы тілшіміз Саттар Есімбеков әңгімелейді. Дина Жұмабек қызы 6 жасар немересін алыстағы мектепке апару үшін күнделікті 600 теңге қаржысын жұмсайды. Зейнет жасындағы ана үшін бұл үлкен шығын. Сондықтан Қаратөбедегі қара халықтың ортақ өтінішіне жергілікті билік көңіл аударуын сұрап отыр. Енді біз таксиге азанда отыру үшін 300 теңге апарып тастайды. 11-де қайтып алып кету үшін 300 теңге. Масқара ғой. Оған ешкімнің жағдайы көтермейді. Бір үйде 3-4 бала бар. Сабақтан кешігеміз, бізге апайларымыз ұрсып береді. Солсын бізге мектепке апаратын автобус керек. Қазіргі Қаратөбе тұрғындарының қиыншылық болып жатқан мынау 1 сентябрьден бастап сабақ басталды. Сол сабаққа барып келу мәселесі бізде өте қиын болып жатыр. Ата-ананы шақыратын кез болады. Ата-ана бару керек болады. Ата-анасы алып қайтатын уақыт керек. Сол себепті біздің Қаратөбе тұрғындарының атынан сұранатынбыз. Бізге тұңғылықты бір маршрутта жүретін тоқтаусыз көлік бөлімдерін сұранамыз. Осы транспорт бөліміне айтатынбыз. Осы мәселенің түйінін тарқату үшін Шымкент қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің мамандарын Қаратөбеге арнай шақырттық. Хамит Қыдырбайұлы тұрғындардың өтініші бойынша нөмір 38-ші бағыттағы қоғамдық көліктің 2 күн мектепке дейін қатынағандығын айтады. Алайда жолаушылар ағынының аздығы тасымалдаушылар үшін тиімсіз болған. Енді жүреді дегенде былай қазір қаралып жатыр. Мен қазір бүгін жүреді, ертең жүреді деп айта алмаймын. Ол үшін не істеу керек? Сонда кестеге енгізу керек пе? Иә, оны қарау керек. Оны енді отдел шешеді. Біздің отдел, біздің транспорт, иә, транспортный отдел. Одан кейін бізде центр диспетчер службы бар, оны изучение жасайды. Жұрттың көңілін көптеткен мәселе жоғарыда шешілетініне сену қиын. Дегенмен қаратөбеліктер бұл мәселені шаһар билігінің тізгінін ұстауға келген жаңа әкім қараусыз қалдырмайды деп үміттенеді. Саттар Есімбеков, Ерлан Туралиев, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.